Армысыз қымбатты көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Біз бүгін беске бөлеу деген тақырыпта әңгімелесетін боламыз. Айтар ой-пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 41757, ал Талдықорған қаласының коды 877282. Мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Бүгін бізде қонақта педагог, психолог, және қазіргі кезде зейнеткер Қарлығаш Қарибозқызы және ұстаз Айдана Оразбайқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы тақырыбымыз беске бөлу деп аталып отыр. Қазақ халқы бесігі жоқ үйде береке болмайды деп айтып жатады. Қарлығаш апа, айтыңызшы, жалпы беске бөлудің қыры мен сыры туралы. Мынау қасиетті халқымызда беске бөлу ең керемет дүние. Себебі, ертеректен басталған дүние. Біз кезінде көшпенді халық болғанбыз. Сол кезде ең қолайлы болған, баланың жағдайына өте жайлы болған осы бесігіміз. Сондықтан да бабаларымыздың сөзінің де жаны бар. Адам баласының өмірін тал бесіктен жер бесікке дейін деп бағалайды. Сондықтан мынау бала дүниеге келгеннен кейін бесік даярлаған ертеректе. Бесік даярлау салтының өзі оны керемет, сондай үлкен, зор қошаметпен, құрметпен бүкіл ауыл адамдарына паш етіп, міні бала дүниеге келді, сол балаға бесік дайындап атырмыз. Бесік шашуы бар, бесікке баланы бөлейміз деп сондай жар салып, сол құрмет деген үлкен дүние осы бір ұлт дәстіріміздің бір керемет жақсы шыңы деп айтуға болады, баланы бесікке бөлу. Сондықтан да енді бесікке бөлу жаңа егжей-тегжей деп айтып отырсың, оның бәрі дұрыс. Бесікке баланың кіндігі түскеннен кейін беске бөлей бастаған. Бүкіл ауылдың үлкен әжелері, апалары келіп, ақ батасын беріп, бесікті аластап, беске керек жабдықтардың бәрін жасап, ол кезде ырымдар өте көп болған беске салған кезде, соның бәрін жасап, соның бәрін елге көрсетіп, жастарға соны түсіндіріп, бесіктің қандай қасиеті бар, бала үшін ол не үшін жақсы, неліктен бесік жайлы деп айтамыз, соның бәрін түсіндіріп, көрсетіп, ұғындырған. Сондықтан да беске бөлеген шақта баланы қазір мына сұрақтар туындап атырды. Осы баланы беске салу деген сұрақ көптеп туындайды қазіргі кезде. Себебі қазір біз кішкене беске салудан көп алыстап кеттік. Қазіргі кезде барлықтарыңызға белгілі жағдай, баланы беске салмаймыз, қол аяғын бос қоямыз. Дәрігерлер қарсы беске салуға. Ол қол аяғы байланып тастайды, одан кейін ол бала ауырықшаң болады, ол бала жаңа рахит болады деген сияқты көп тұжырымдар айтады. Жалпы беске бөлудің баланың денсаулығына қандай жағынан пайдалы? Сол айтайын деп отырғаным, осы ежелгі заманнан бізге бесік не үшін керек болды. Ақ бейік бесік үй ішіндегі үй дейді. Нәрестенің өзіне лайық бөлмесі қазіргі тілмен айтсақ. Ол несімен ерекшеленді? Бірінші, бесік әуелі ана мен баланың өзара қоректенуін, демалысы мен денсаулығын тұрақты етеді. Себебі бір жүйеге келтіреді. Бала уақытысымен тамақ ішетін болады. Бала уақытысымен жуынып, шайындырып, баланы жақсылап, қойдың құйрығымен әдемілеп майлап, қол аяғын созып, жаттығулар жасап, сонан кейін жағы жұмсақ, жайлы бесікке жатқызатын. Бұл босанған ана үшін де кішкене әлденіп, қалжасын жеп, сорпасын ішіп, белі бекігенше, ана үшін де, ананың денсаулығы үшін де пайдалы. Бала да жетіліп, өзінің 40-нан шыққаннан кейін ғана біз адамзат қатарына қосылады деп атамыз ғой. Соғанға дейін әл жинап, баланың өсуіне де бұл өте пайдалы. Сондықтан ана да, бала да осы беске салғаннан бастап, тез айыға бастайды, тез қатая бастайды, тез денсаулығы дұрыс бола бастайды. Қарлығаш апа, дұрыс айтып отырсыз. Жалпы енді бүгін біздің студиямызға Айдана деген
Устаз, мұғалім, келіп отыр. Жалпы Айдананың пікірі ондай емес. Айдана, сіз айтыңызшы, беске бөлу жалпы дұрыс па, бұрыс па? Яғни, мен қазір барлық жас аналардың атынан сөйлеуге келіп отырмын деп ойлаймын. Яғни, көбінесе біздің бүгінгі студиямыздағы апамыздың пікірімен көбісі қосыла бермейді. Өйткені жаңа апамыз жоғарыда айтып өткенде, баланы бесікке бөлеген кезде бір шама зиянды әсері, кер әсерлері деп айтамыз ғой, кер әсерлері тиіп жатады дейді. Мысалға айтып өткен кезде апамыз айтты, баланы бесікке кіндігі түскеннен кейін дейді, иә, бөлу басталады дедіңіз, иә. Мысалға, ең алғашқы аналардың, бесікке бөлеген аналардың басты проблемасы баланың жаялығы болып есептеледі. Яғни, кіші зәрі жайылып кетеді, біз оны уақытылы қадағалай алмай қаламыз деген проблемаларды алға тартып жатамыз. Соған байланысты өздеріңіз білесіздер. Баланың асты қаншалықты дымқыл болған менде, дымқыл болса, соншалықты суық өту, жаңағы буын, ет, өздерінің сүйек, қатпаған сүйектеріне жаңағы суық өту арқылы зақым келіп жатады. Содан кейін жаңа сіз айтып өттіңіз рахит деп, негізі бетіп айтады, иә? Бесікте жатқан балаға жел ұрмайды, және де күн алмайды деп айтады, иә? Ал біз дәрігерлердің кеңесі бойынша не істейміз? Баланы сарғаю бар, білесіздер өздеріңіз. Соның алдын алуға біз күнге жатқызамыз. Яғни күнде біз дәрумен аламыз, балаға қажетті. Сүйегінің буындарының жетілуіне байланысты. Ал егер де бесікте жататын болса, күннің көзін көре алмайды, иә? Соны айтып отырсыз. Яғни бесікке бөлінген баланың, яғни денесін біз ашық тастап, жаңағы тыржалаңашты жатқызамыз дейміз ғой, күннің алдына мысалыға. Солнечная ванна деп атаймыз мысалға. Ондай жағдайларды қарастыра бермейді бесік. Бесікке бөлінген балалар. Сондықтан да жаңағы апамыз айтқандай, рахит ауруына көп шалдығып жатады. Қан айналымының бұзылуына да жаңағы әсер етеді дейді. Әрине, жаңағы бала шошынып, ары-бері қозғалғаннан бесіктен құлап кетпеу үшін бесікті айналдырып, баланы орап тастайды. Шайқалмау үшін өздерінің, яғни, жіптері болады байлайтын. Ол, мысалға, өзіңізді де бір жеріңізді қатты қысып тұратын болса, өзіңізге дискомфорт дейді ғой, ыңғайсыздық тудырады. Сол сияқты баланында жаңағы жетілмеген қан тамырларын қысып қалу арқылы баланың денсаулығына кер әсерін тигізеді деген ойдамын. Сізде неше балаңыз бар, Айдана? Менің өзі негізі екі ұлым бар, екі ұлымды, бірақ та мен беске бөлеген емеспін. Негізі бесік жайына түбегейлі бетіп айтатын қарсылығым жоқ, бірақ та осы... Мен Айдананың пікірімен толықтай келісе алмаймын. Себебі Айдана қазіргі заманы талабына сай айтып отыр. Дәрігерлердің кеңесі бойынша, психологтар кеңес беретін шығар. Бірақ дегенмен біздің ата-бабаларымыз психологтардан да мықты болған, дәрігерлерден де мықты болған. Соның бәрін ойластыра білген. Жаңа Айдана айтып кетті ғой, бала күн көрмейді, баланы қолы байлаулы жатады, витамин алмайды деп. Ал ол кезде, керісінше, баланы шомылдырған кезде, күн ашық тұрғанда, кәдімгідей алып, жақсылап жуындырып, оны жақсылап майлап, қол аяғын созып, оның бәрі жауырыны жабыспасын деп, сонан кейін бүкіл денесіне массаж жасаған қазақтар. Саусақтарына шейін, саусағың әдемі болсын, бәрін айтып жасаған. Баламен сөйлесіп отырып, соның бәрін жасаған. Сондықтан оның үстіне ол таңып тастады деген әңгіме, ол бесіктің қыры сырын білмеген адамның айтқаны. Ол мәселе, мен қазір бесіктің қандай жабдықтары бар, бірінші соны айтып кетейін. Бесік жабдықтары. Бірінші бесікте құс төсек болады. Жөргек әрине, соның кейін бас жастық болады, аяқ жастық болады, тақым жастық болады, кеуде көрпеше болады, аяқ көрпеше болады, бәрі бөлек-бөлек арналған. Қол бау, қолды байлайтын бау. Тізе бау, тізеден бір орайды. Соң тартпа бау, белден орайтын бау. Соның кейін және түбек, шүмек.
Түбек дегенді білесіздер ғой. Қойдың желігінен, кәрі жіліктен түбек жасайды. Ол өте балаға пайдалы. Ал шүмек жасайды. Түбек деген сол астында тұратын, сол зәрі жиналатын, нәрсесі жиналатын дүние. Сонда бұның пайдасы, жаңа Айдана өзінің сөзіне өзі қарсы айтып атыр, бала су болады. Қазір кезде енді памперс деген шықты, оның зияны тіпті көп, оған тоқталсақ көп айтуға болады. Пайдасынан зияны көбірек. Бірақ жарайды, оған да келсем, бала су болмайды дедік. Ал енді бұрын жүргекпен бесіксі жатқанда бала су болады, бала жайстанады, бала тынышсыз болады. Оңгейін мына су да, нәжісте баланың денесіне қайтадан бүкіл жаман энергияны қайтадан сіңдіреді. Бала аурушан болады. Памперспен жүрген балаларды айтып отырсыз ғой, иә? Памперспен, жай мына бұрын алдында жүргекпен жүрген балада су болған кезде жаңағы зәрі жайлады. Ол зәр деген іштен шыққан ең керегі жоқ не. Оның үстіне нәжісі қосыла жайылады. Одан кейін баланың денсаулығына ол тіпті кері әсер етеді. Ал мына шүмек бар жерде, түбек бар жерде бала тап-таза, ұйқысы тыныш, оны буындырып бүйтіп қатты байлап тастамайды. Себебі құс жасты, құс төсек дегеннің бәрі жұмсақ, балаға жайлы, баланың былай-былай қозғалуына болады. Ал жаңа кім шошиды деген сөз, бала қолы ашық жатса, қолын былай ненетіп, тез оянатын болады. А қолы былай жай байланып жатса, ол тыныш ұйықтайды. Ол анасы үшін де жақсы, бала үшін де жақсы, баланың денсаулығы үшін де жақсы. Қанаша бадырыс айтып отырсыз ғой. Енді кейінгі кездері дәрігерлер былай айтып жүр. Жаңағы беске бөленгеннен кейін орап тастаймыз деп отырмыз ғой. Иә, тізеден, жаңағы қолдан, иә. Соны орағаннан кейін баланың денесі дұрыс демала алмайды дейді. Бұмен келісесіз бе жалпы? Қан айналымының жаңағы бұзылуына алып келіп соғады. Ешқандай да қан айналым бұзылуы болмайды. Бұрын ата-бабамыз, о, әрекке барсақ, бүкіл батырлардың бәрі, бүкіл мықтылардың бәрі, бүкіл ғұламалардың бәрі бесіктен шыққан адамдар ғой. Жақсы, Қарлығаш апа, рахмет. Дәл сөзіңізге жаңағы арқау болатын бір сюжет көріп алайық, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыз. Халқымызда тәрбие тал бесіктен басталады деген тәмсіл бар. Қара шаңырақтың қадірлі мүлкі саналған бесіктің балаға тигізер пайдасы мол. Сәбиді бесікке бөлу мәртебелі, қасиетті дәстүр болып есептеледі. Бұл уақытта ата-анасы туған туысты, ауыл үлкендерін жиып той жасайды. Ертеректе бесікті сәбидің нағашылары жасап, сыйлық ретінде алып келетін болған. Дегенмен, бесік ұрпақтан ұрпаққа жалғасып, беріліп отыратындықтан бала әкесінің немесе атасының жатқан бесігіне бөленсе, тіпті үлкен қуаныш, жақсылық болмақ. Толық жабдықталған бесікке баланы бөлу мәртебесі жасы үлкен, ұрпақ өсірген, алыс жақынға қадірлі кейуанаға беріледі. Жиылған көптің назарына дәстүрдің жөн жоралғысын түсіндіре келіп, отпен аластап барып бесікке бөлейді. Кезінде бала шошып, қорқақ болмау үшін бесіктің арқалығына тұмар жаздырып, немесе бүркіттің, қасқырдың, үкінің тұяқтарын, қыз бала болса, айна тарақ іліп қоятын болған. Бесікке салған кісіге үй иесі арнайы сый-сияпат жасап батасын алады. Соңында бесік жыр айтылып, баланың алғашқы әлди әні шырқалады. Әлди, әлди балашым, әлдилейді анашым. Бұрындары ел аналары бесікке бөленген баланың ұйқысы тыныш, бойы жылы, тәні таза болады деушеді. Бесік баланың денсаулығына, тәлім-тәрбиесіне, ми қыртыстарының қызметінің жақсаруы мен жас нәрестенің салмақты да ұстамды болып өсуіне, әрі гигиеналық жағынан да өте көп пайдасы бар. Бесік ұрпақтан ұрпаққа қалатын мұра болғандықтан өз баласының бесігін олар сұраған адамға да ұстата салмаған. Талай батырлар мен ғалымдар бөлінген тал бесігімізді өкінішке орай әрбір қазақтың шаңырағында төрінде тұр деп ауыз толтырып айта алмаймыз. Бесікті пайдаланбау нәтижесінде бесікке бөлеу, ана жыры секілді көптеген ұлттық салт-дәстүріміз де ұмытылып кетпесе болғаны.
қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз бесікке бөлеу деп аталады. Хабарласыңыздар, ой пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Қарлығаш апа, жаңа сюжеттен көргендей, бесікке бөлеп жатыр, иә, жаңағыдай әртүрлі ырымдарын той қылдырып жасап жатыр. Ал қазіргі кезде осы азайып бара жатыр ғой жалпы, иә. Бесік жырын айтпаймыз, иә, әлдиді айтпаймыз, иә. Жалпы сіздің ойыңыз қандай болған? Әттеген ай деп айтар едім. Сол бесік жырын тыңдаған бала жаман болған жоқ. Біз бала бойға біткеннен бастап, балаға анасы әлдейін айта жүру керек, ақылын айта жүру керек, баламен сырласып жүру керек. Оны қазіргі психологтарымызда дәлелдеп атыр. Бала іште жатқаннан бастап, ата-анасы онымен сөйлесу керек, оған ақылын айту керек. Оның қандай бала болатынын, олар қандай баланы күтіп отыратынын айту керек. Бұның өзі де үлкен дәреже. Ал енді бесікке келетін болсақ, бұл баланың алғашқы қадамы, алғашқы жататын жері. Қарлығаш апа, қайтадан ораламыз осы хабарға, бесік туралы айтатын боламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мына апайдың айтып отқаны өте таза шындық. Мына апайдың айтып отқаны таза шындық. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Бұл мен ата бабамыз әжелден бері қарап осы бесік күні өмір сүріп келе жатқан халық. Бұл ана сөйлеп отырған екі бала бүгінгі отқан жасы нашардың бұл әркімнен жан жақтан тыңдаған әзіргі кезеңдегі әңгімесін айтып отыр. Рахмет көрермен. Немерелеріңіз бар ма, өзіңіздің бесікке бөлейсіздер ма сіздер? Бар. Қай қаладан хабарласып отырсыз? Ой, мен қайда, Алматының ажы. Аха, келіндеріңіз қарсы емес пе бесікке бөлегенге? Үзіліп кеткен сияқты. Жалпы жаңағы әңгімемізді жалғастырсақ, иә, бесікке бөлеу жаңағы шынымен де азайып бара жатыр, иә. Қазіргі мысалы жас келіншектер, иә, бұған қарсы жаңағы зиянды жақтарын дәрігерлердің айтқандарын естіп алған, иә. Өкінішке орай шынында азайып бара жатыр. Бірақ бұл біздің бесік, біздің болашағымыз. Бесікте тәрбиеленген бала ол ерекше бала. Кейде үлкен кісілерден бір жігіттерге біреуге риза болмаған жағдайда сол кісілердің бір әттеген ай деп, мынау бесік көрмеген адам ғой, мынау бесік көрмеген деп риза болмай жататыны бар. Ал керісінше бір сондай ақылды, елдің қамын ойлайтын, ел үшін жүретін, туған туысқа бір мейірімді, қайырымды сондай жандарды көрсе азаматтарды, пах шіркін, мынау бесік көрген жігіт қой, мынау бесік көрген бала ғой, мына баладан түбінде бірдеңке шығады, мынадан елге пайда келеді деп айтқан. Тәрбие талып есіктен деп айтып жатамыз. Тәрбие алған, бесікте болған, анасының әлдеген естіген бала ғой, мынау есі бар бала екен деп айтқан. Міне соның өзі бесікте көп баға беріп жатқан сияқты меніңше. Ал енді қазіргі жағдайда әрине кішкене мынау біздің ниеттеріміз, пиғылдарымыз кішкене өзгерген сияқты. Себебі біз өзі еліктегіш халықпыз ғой. Шетелге де еліктейміз, басқа жандарға да еліктейміз. Қазір көп бүкіл әлеммен қарым қатынас бар. Оның бәрін өздеріңіз біліп көріп отырсыздар. Бірақ та үлкен адамдар айтқан екен, көрген жақсы, білген жақсы, үйренген жақсы, жақсыдан үйрен, жаманнан жирен деп. Біз соны кішкене былай нете алмаймыз. Соның не жақсы, не жаман екенін түсінбей бас салып жаңағы ала береміз. Ой, ана жерде солай болып жатыр екен, ана жерде күнге көрсетіп жатыр екен, ана жерде теңізге шомылдырып жатыр екен, ана жерде былай екен, бесіктің керегі жоқ екен, ол деген бұрынғы ескіліктің көзқарасы екен деген әңгімелер көбейеді. Сол сияқты даже мына қыздарымыздың өзі, болашақ ана ғой,
нау қалай болсы шаштарын жіберіп, жалбыратып жүргені, ашық-шашық жүргені, бәрі шетелдікте ғой, бұрын бізде болмаған дүниелер ғой, шашты жіберіп жүрген, бұрын жаман қабар естігенде. Қарлаша ба, дұрыс айтып отырсыз, барлығын дұрыс айтып отырсыз. Енді Айдана, жалпы айтыңызшы, бұрынғы кезде жаңағы ата-бабаларымыз көшпелі, көшпелі жүрген кезде оның мүмкін бесіктің қырсырын зерттемеген болар, оның зиянды жақтарын зерттемеген болар. Ал енді қазір дамыған заман, барының көзі ашық, оқыған деген сияқты. Енді керең жаңағыдай, кер әсерлерін біліп жатыр да, терең зерттеліп жатыр, Сол жағынан кішкене қоса айтып өтейін, жаңа ағамызда хабарласып айтып жатыр, апамызға мен мүлдем түбегейлі қарсы шығып жатқан жоқпын. Әркім әрине өзі біледі ғой, бірақ та мен қазіргі дәрігерлердің бізге айтып атқан пікірлерін, бізге айтып жатқан жаңағы қолданысқа тұрмыс жағдайға қажетті заттарын кішкене айта кетейін деп осы студияға келіп отқан жайымыз бар. Сіз жаңа дұрыс айтып өттіңіз, Жадыра ханым. Бұрынғы заманда ата-бабаларымыз көшіп қонғандықтан бесік ыңғайлы болған. Ал қазір келіншектер көбінесе үйде, сондықтан да заманына талабы сай болу керек деп ойлаймын. Яғни біз өзімізді ғана емес. Декретте 3 жыл отырады, балаларын қарап. Декретте қазір 3 жыл отырады, яғни балаларына қарауға уақыты бар. Қазіргі біздің қоғамдағы келіншектердің. Барлық жағдай жасалған. Яғни жаңа апамыз айтып өтті, жүргек деп, қазіргі біздің тілмен айтқанда памперс. Яғни баланы памперске орап тастау не емес, міндетті емес. Яғни 40-нан шыққаннан кейін мені өзім мысалға ата-енем, шешем бар үлкен кісілердің айтуы бойынша тосып, балаларды тосып үйреттік. Көбінесе памперсқа мен жүгінген емеспін, былай айтып өтсем. Жаңағы айтып отырған, айтайын дегенім, балалар бесіктен бір уақыт қана алынады. Апамыз айтқандай созылады, жазылады, массажын жасайды, бірақ та қазіргі дәрігерлердің айту бойынша бала бір орында қатып жатпау керек. Неге? Өйткені бел жамбас сүйегіттерінің дамуына кері әсері бар. Яғни біз айтамыз дисплазия ауру деп, жамбас сүйектерінің жетілуі қиынырақ болады. Қазір өздеріңіз байқап жатқан шығарсыздар, келіншектерде мен келісе кететін шығар, баланы жатқызамыз, оңға қаратып, солға қаратып, екі бетімен жатқызамыз, ол да балаларға дамуына көмектеседі деген нәрселер. Мысалға қоса кетейін дегенім, бесік негізінде қазақтың салт дәстүрінде ғана емес екен. Европа елдерінде де көп кездеседі, яғни бірақ та уақыт өте келе, жаңа айтып өттім, қолданыстан алынған емес, өзгертілген. Қолданыста бар, бірақ өзгеше түрмен. Мысалға біз манежді айтамыз, оның ішіндегі люлькасы бар кішкентай. Жаңаға қарасаңыздар өздеріңіз бесікті тербеткенде де оңға солға қатты шайқалады, және де жоғардан алынып төмен қарай шайқалады, жоғардан төменнен жоғары алып шайқалады. Ал мысалға қазір манеждердің люлькасын алып қарасаңыздар бір келкі, яғни баланың ары-бері шайқалып кетпеуіне, яғни көп көңіл бөлінген. Мен негізінде бесікке қарсылығым жоқ, бірақ та дегенмен заман талабына сай болып өмір сүру керек. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба. Сәлеметсіздер ма? Жадыра, қалдарыңыз қалай? Саламатсыз ба, қалдарыңыз жақсы. Хабарларыңыз ұнап жатыр, осы мына сентябрь дейміз ғой, енді 40-тен бері қарай жақсы бір жоба ашыпсыздар, сұралғы күнде көріп жүріңіз десек болады. Рахмет. Өте ризамыз. Мынау енді қазіргі хабар, мен жаңағы бір сөз өте ұтымды сөз, бесік көрмеген деп. Бесік көрмеген деген ең былайша келгенде бір жаман сөз ғой енді адамға, адамның сыртқы денесіне. Мен Айданаға да айтқым келеді. Мұғалім дедіңіздер ғой жаңа, сөз саптау өте тамаш екен Айдана, жақсы мұғалім деп ойлаймын. Бір жағында қабылғаш замандасыма да риза болып отырмын. Екі жағы қарама қарсы айтылып отыр ғой енді. Ана бала дұрыс айтады, күн түсу керек. Өте ұнап отыр Айдананың сөзі медициналық тұрғыдан. Қабылғаш замандасын, мені осы кісімен қатарластың ғой, бұл кісінің сөзі ұнап отыр. Бұнан шығатын нәтиже жастарға тәрбие беру, өнеге беру, үлгі беру ғой айналайындар.
тәрбиені беріп жатырсыздар. Осы біз бермесек, біз сияқты әжелер бермесе, біз сияқты әжелер айтпаса, кім айтады бұларға? Жадыра, сосын мына біреу шаш жайып деген жаңа мына қарлығаш дұрыс айтып кетті. Өте қиын нәрсе, біз айтуға дауысымыз бармайды. Айналайын айдана шашыңды жайма. Біріншіден өзің мұғалімсің, екіншіден ол жаман ырым қазақтыңда жоқ. Расында мен қарлығашқа қосыламын, айданаға да қосыламын. Қазір Европа деп салтсананың бәрін бұрып алдық, бірақ түп негізінде ырым қазақтың салтсанасын сақтағаным үшін. Өте ризамын тақырыптарыңа да. Жобаларыңа да ризамын, жадыра аман болыңдар. Рахмет сізге хабарласқаныңызға көп-көп. Алғысымызды білдіреміз. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Біздің бүгінгі тақырымыз бесікке бөлу деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Қарлығаш апа, айтыңызшы, жалпы айдана айтып жатыр, иә, мен жөргек кигізбеймін, иә, жаңағы бесікке жатса баланың басы шайқалады деп жатыр, иә. Осыған бір түсіндіріп кетсеңіз. Көрермендерімізге. Әрине, айдана да қазіргі заман талабына сай, қазіргі тұрғыдан айтып жатыр ғой. Оның да жаны бар әрине. Бірақ дегенмен, мен жаңағы бесіктегі бала миы шайқалады, бесіктегі бала жақсы өспей қалады, бесіктегі бала күн көрмейді дегенге түбегейлі қарсымын. Себебі ол баланы бірақ рет емес, бірнеше рет алып қарауға болады. Кейде бала қыңқылдайды, жылайды, бір жеріне бірдеңке батуы мүмкін. Иә, сондай жағдайда алып, қайтадан сылап, сипап, түбектегі нені ауыстырып отырған, оны бірақ рет буып тастаған, білмеймін енді ол жаңағы ананың өзі балаға деген несі қарым қатынасы шығар. Бірақ біз кішірек күнде бесікке балаған балаларды көп көрдік. Ағаларымыздың, жеңгелеріміздің айтуымен бесік тербеттік, өлеңді айтып бердік бесіктегі балаға. Тағы бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, жалғастырамыз. Сөйлей беріңіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мына бүгінгі тақырыпқа қатысты өз пікірімді айтайын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Менің жасым 24-те, екі балам бар. Екеуін де бесікке бөлеген жоқпын. Жалпы бесікке бөлеуге қарсымын. Өйткені мен көп естігенмін, енді таныстарым бар, солардан көп естідім. Осы бесікке дұрыс бөлемегеннен керісінше неше түрлі аурулар пайда болатын сияқты. Мына сүйектердің дұрыс бітпеуі, тіпті бас формасының қисайып кетуіне дейін осындай неше түрлі жағдайлар бар екен. Сондықтан мен өз балаларымды бесікке бөлемеймін. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Иә, Жадыра ханым, осы жағынан кішкене қосылып қазір жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Арнадан ауыспаңыздар, бізде қазір жарнама. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Айдана жаңағы көрерменіміз хабарласты ғой, иә. Жалпы бұл баланың дамуына, иә, басы қисық формада болуына деп жатыр, иә. Жалпы шынымен, иә, көп жаңағы пікірлер естейміз қыз-келіншектерден, бесікке бөлінген баланың басы үлкен болып жатады дейді, иә. Иә, жаңа сіз айтып өткендей, немесе жалпақ болады, иә. Жалпақ болады. Ол деген жаңағы білместіктен деп ойлаймын. Жаңа апамыз айтып өтті ғой жоғарыда, сол білместіктен. Яғни қазіргі заманда біз жастарымыз шаңырақ құрғаннан кейін бөлек жіберіп жатады. Яғни немесе көп үйде қарттары жоқ. Білетін болғанмен де, білетін қарттары жоқ деп ойлаймын. Сондықтан да жаңағы бастарының жалпақ формада болуы бесікке бөленгеннен кейін баланы жаңағы апамыз айтқандай қыңқылдағанда алып, емізетін кезде алып, яғни массаж жасайтын кезде алып, отырмаған, уақытылы алып отырмағандықтан, яғни қыңқылдады, барды тербетті, ұйықтап қалады. Яғни уақытылы баланы бесіктен алмағаны, ал бала басының үлкен формада болуы, ол деген жаңағы бала қан тамырларының қысылып қалуынан болады екен.
Және де қан тамырларының қысылуынан білесіздер өздеріңіз, дәрігерлер болса, көрермендер хабарласып, сол жағынан кішкене пікірлеріңізді бөлсе отырса, көп деген басқа аурулар шығады. Содан кейін мен жаңа апамыздың әлди, ананың әлди жоқ деп айтқанына келіспеймін. Неге? Өйткені өзімді екі баламды әлдейді айтып әлдейін айтқан. Сонда беске бөлемей әлде айтып yeah, басын ба? Беске бөлемесем де... Жақсы айдана, бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Я, мен Алматыдан звондаппын. Тыңдап отырмыз. Қуаныштымын, күшті бағдарлама болып жатыр екен, беске туралы. Алло, тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирдесіз, теледидардың дауысын басып қойсаңыз. Я. Мен көп балалы анамын да. Құдайға шүкір, алты балам бар, бірақ бәрі де бесікте жатты. Жаным енді жас қыздар таңдап жатыр, мен түбегейлі қарсымын деп. Мен бір қарсы емеспін. Бесікке жатқан деген ең тамаша, ұйқысы да тыныш. Қалай айтсам екен, артық мазамыз да алмайды. Памперс эконом. Сол сияқты өте көп. Анамда көп балалы ана, ол кісі бәріміз бесікте жатқанбыз. Көрермен, енді айтыңызшы, жалпы сіз бесікке бөлуді өзіңіз білесіз бе? Жоқ әлде үйде жаңағы енелеріңіз, анаңыз бар ма, апалар бар ма үйде? Кім айтты сізге? Иә, міне анамда үйретті. Біз енді айттым ғой, өзім көп балалы ана болған соң, алдыңғы әпкелерінің баласынан басқа біз бөлеп соларды қарап өстік қой. Ең мысалы қазір мен кішкентай еліп кетіп алады, әлі жатады бесікке. Рахмет, көрермен. Қазіргі жастарға бір осы алдымыздағы бүкіл нелер, қалай айтсам, үлкен қазір лауазымда отырған кісілердің бәрі бесікте жатқан кісілер, егер басы миы шайқалады десе, соларақ шайқалатын еді. Керемет, көрермен, керемет. Ал сіз әлде айтасыз ба? Бесік жырын айтасыз ба? Қазір енді дамыған заман болған соң біз интернеттен музыка қосып қоясыз. Көрермен, көп рахмет хабарласқаныңызға, жақсы айтып жатыр, иә, жалпы. Дұрыс айтып жатыр. Дұрыс айтып жатыр ма, қырлыға шапа? Дұрыс айтып жатыр. Мен келісемін мынау кісімен. Себебі жаңағы көп балалы ана екен ғой. Әрине, ол кісі бірінші кезде үйретті, үлкен кісілер қалай екен, балаға қалай жайлы болатын, жаңағыдай тас қып байлап тастау емес, бала бос жататындай, тек қолын шығарып, былай-былай ненетпейтін, құлап кетпейтіндей, сондай жағдай жасап, ол беске бөлу деген баланы шанды байлап, тас қып тастау емес, қан жүргізбей. Оны олай мүмкін емес қой, мүмкін болмайтын жағдай. Сондықтан бесікте жатқан бала қан айналымы күшті болады. Себебі тыныш, әйбәт, жұмсақ, жайлы жатады. Қан айналымы жақсы болады. Сонан кейін анасының әлдейін тыңдайды. Бүкіл қазіргі тілмен айтсақ, нервісінің бәрі тынышталады. Рахмет, қырлығаш апа. Енді айдана айтыңызшы, көрерменіміз хабарласып жатыр. Өзі бесікке жатқан алты баламды, әпкелерім балаларын бесікке жатқыздым деп жатыр. Ешқандай жаңағы кері әсерін көрген жоқ. Керісінше жақсы деп жатыр, иә. Мүмкін сізде ешқандай көрсететін адам болмаған шығар мүмкін. Сізде қалай болып жатыр? Яғни ешқандай көрсететін адам болмады деп айта алмаймын. Яғни біздің де алдымызда аналарымыз бар, аналарымыздың аналары бар, үйімізде қарт адамдар бар, бірақ та өзім қаламадым. Неге? Жаңағы дәрігерлердің айтуы бойынша, анама да, екінші анама да айтып, жаңағы түсіндіріп дегендей, ол кісінің те алдынан өтіп, көрмегендік жасамайық деп, бір ауыздан келісіліп, бесікке жатқызылмайтын болып шешілді. Өйткені жаңағы балаға әсері, кер әсері тегізілетін жағдайлары көп болғандықтан осылай шешім қабылдадық. Енді жаңағы бесікте жатпаған балалар тәрбиесіз, немесе олар адам болмайды. Мен келіспеймін дейсіз ғой, иә? Адам болмайды деп айта алмаймын, өйткені әр үйдің өзінің тәрбиесі бар, өзінің ұстанымы бар, салт дәстүрі бар. Өйткені айтамыз ғой, әр отбасы ол кішкентай сенің отаның деп. Сондықтан да ол тәрбиенің, ат баланың, яғни тәрбиелі болуы, көреген болуы бесіктегі жаңағы тәрбиеден тәрбиеге байланысты емес деп ойлаймын. Айдана, рахмет сізге. Дәрігерлер бесіктің қандай кері әсері бар екенін айтады ғой, иә, көбінесе. Осы жайында біздің редакторларымыз сюжет дайындаған екен, экранға назар аударып соны көріп алайық.
Бесік өмірге жаңа келген періште сәбидің ақ отауы. Ол көшпелі өмір кешкен қазақ халқы арасында ертеден тараған. Қазақта бесік қасиетті, киелі, құтты мүлік болып есептеледі. Бесік сан ғасырлар бойы ұлттың ұясы, қазақы тәлім тәрбиенің қайнар көзі. Халқымыз бесікті қатты қадірлейтіні соншалықты, қазақ атасы жатқан бесікке бала, немере, шөбере, тіпті туа жатына дейін бөлейді. Алайда бүгінгінің ата-аналары бесікке қарағанда заманауи тербеткішті артық көретін секілді. Себебі бесік қолданыстан шығып барады. Оның үстіне дәрігерлер жас аналарды баланы бесікке бөлу зиянды бүгіттейді. Ақ халаттылар жас аналарға бесікке бөлеген баланың денесі демалмайды. Тіпті бала денсаулығына қауіп төндіреді деп тұжырымдауда. Медицинаға жүгінсек, бесікке жатқан баланың қан айналымы дұрыс болмай, басы үлкейіп, аяғының ұршығы шығады екен. Сондай-ақ, оранып жатқан бала көп терлейтіндіктен, ол рахит ауруына да шалдығуы мүмкін деп болжаған. Бесікке бөлуді мен білемін, оны көрген біздің бала кезімізде болған. Енді менің енем бөлеген үлкен балаларын бөлеген. Бірақ мен ол кісі енем жанында болған жоқпын әрине. Өзімнің үлкен кісілерден көргенім бар, бесікке бөлуді мен білемін. Бірақ өзім бесікке бөлеген жоқ. Бесікке бөлегеннің оның бір жақсы қасиеті бар. Енді бұрынғы кезде біздің ата-бабаларымыз енді қойшы болды, жаңа шаруада жүрді. Сонда енді қолдар тимеген кезде бала кішкене таза жатсын, жаңағы құрғақ жатсын деп бесікке бөлеген. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Айтар ой пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз болса хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Қарлығаш апайдыңызшы, жалпы үлкендері болмай жатады, я, үйде айтатын. Мүмкін жаңағы қазіргі жастарымыздың пікірі осындай бесікке қарсы болған себебі жаңағы үлкендер мүмкін дұрыс түсіндіре алмаған шығар біздерге мүмкін. Жаңағыдай мүмкін өздері де дұрыс білмейтін шығар бесікке бөлуді. Осы тұрғысында не айтасыз? Әрине білмейді. Біріншіден, қазір бесікке бөлмегендіктен, ол үйдің үлкені де, кішісі де бәрі сол баланың айналасында болады. Сол бала шыр етсе қолын алады, сол баланы көтереді, сол баланы тәрбиелейді, бәрін сол балаға береді. Бұл әрине жақсы, бірақ бесіктегідей тәрбие болмайды. Себебі бесіктегі бала сабырлыққа тәрбиеленеді. Сабырлы болу ең керемет дүние. Ең сабырлы адам ол бәрін жеңеді өмірде. Сондықтан мына бесікте жатқан бала сабырлы, ұйқысы тыныш, қан айналымы жақсы, бәрі ойдағыдай жақсы болатындықтан ол бала келешекте үлкен азаматтар шығады. Дәрігерлермен келіспей тұрсыз ғой, қан айналымын дұрыс болмайды дегенге. Дәрігерлермен дәл осы арада келіспей, мүмкін ол кісілер жаңағы қаттығы байлап тастайды, қан жүрмейді деп сондай пікірмен айтатын шығар. Білместіктен айтып отыр. Ол үйтіп баланы бүйтіп буып, бәрін түйіп тастамайды. Бала еркін жатады. Сонан кейін бала тыныш жататын себебі оның зәрі жайылмайды, оның нәжісі жайылмайды, кері әсер етпейді. Тап таза. Алтындай боп әйсін аймалап қана әлдейінді айтып отыратын бала болып жатады. Жаңа айтып кеттік қой, басы үлкен, жалпақ болып кетеді деп. Бұған не дейсіз? Бұған да келіспеймін. Әрине, мынау бесікте жатқан баланың кішкене шүйдесі сәл жалпақтау болады. Себебі шалқасынан жатады. Бірақ оны да ескерген аналарымыз. Басын бір жағына қарай жатқызып, екінші жағына бұрып жатқызып, тек бүйірде білместіктен болып атқан дүние. Егер біле білсе, бесікке де кішкене былай бұрып, басын жастықтан былай жатқызса, бала сол қалпында ұйықтай алады. Қарлығаш апа, енді сіз бесік жырын білетін шығарсыз. Иә, бесік жырын білем, енді осы бесік жырын мынау біз үлкен кісілер болғаннан кейін артта мұра болып қалсын деп балаларға біраз жазып жүрген дүниелерім де бар. Соны айтса, бірінші өлең оқып кетейін, соны мынандай бесік жырларын қолданса жақсы болар еді. Әлди, әлди бөбегім, әлди бөбегім, құрмет дейді сен елің. Имандылық ұшқынын келбетіңнен көремін. Жаңа балаға сондай мейірімділікпен немен айтса, бала соның бәрін қабылдайды. Әлде әлде бөбегім, әкеңнің тілін ала жүр, жаман бала болмағын, қанатыңды қомдағын. Әлде әлде бөбегім, ұзақ жолда талмағын, еңбек, өнер, ғылымда
қатарыңнан қалмағың. Әлді-әлді бөбегім, бейек болсын талғамың, халқың сыйлар адам бол, орындалсын арманың. Және біздің кішкентай күнімізде әжелеріміз бізге айтқан әлдейінен бір ауыз айта кететін. Әлді, әлді, ақ бөпен, ақ төсекке жат бөпен, қонан қойды сой бөпен, құйрығына той бөпен. Әлді, әлді, абаям, атқа тоқым жабаям. Сенің әкен шарпы қор, үздеп қайдан табайын. Жылама бөпем жылама, жілік шағып берейін. Жілігіңнің басына өкі тағып берейін. Деп әндетіп, баланы тіп-тірінші ұйықтатып қойатын болған. Рахмет, қарлаш апа, керемет бәрекелді. Қараңызшы енді, я, бесік жырын айтып жатыр. Сіз балаңызға қандай бесік жырын айтасыз, жалпы айтасыз, осындай? Я, дәл осы бесік жырын. Қандай әнмен ұйықтатасыз балаларыңызды? Я, дәл осы апамыз айтқан бесік жырын, бізде айттық. Жатқызған қазіргі заман талабына сай коляскамыз бар, және де бала манежіміз бар, бала күтіміне арналған жаңағыдай баланы тербететін іс құралдарымыз бар. Қолымызда солыларға жатқызған кезде арқасынан сипап отырып, құйрығынан ақырын қаға отырып, екі ұлыма да осы әлде жырларын айтқанмын. Қазір бұлай қарасаңыз апай, Инстаграм желісінде де көп біздің жұлдыздарымыз осы әлде жырын қазақ келешектеріне паш етіп, жаңа бір форматта ұсынып жатыр. Соны да қазіргі енді аналарымыз телефон, ұялы телефондарына көшіріп алсадағы, естіле бергеннен кейін жатталып қалғаннан кейін өздерде аңырсып айтады деген ойда. Рахмет айдана, біздің де хабарымыз аяқталуына бірер минуттар қалды. Қарлығаш апа, бірек ауыз сөзбен қорытындыласаңыз. Енді қортындылай келе менің айтарым, әлі де болса, осы бесікке салынсы екен балалар, бесікте тербетілсе екен, бесікте анасының әлдейін естісе екен, көңіліне құйса екен, жүрегіне тоқса екен, бір сабырлы, салмақты, елімізге қажет келешек ұрпағымыз сондай жақсы боп өссе екен дейім. Енді мен мысал қып келтіре кетейін, жаңа арғы бабаларымыздан айтып атырмыз ғой, батырда шыққан бізден, ақында шыққан бізден, жыршыда шыққан бізден, соның бәрі бесікте жатқан кісілер. Енді мынау қазір бәріміз бас иіп айтатын, әруағына сиынатын Қонаев, Дінмұхаммед атамыз, қандай кісі болған, елдің қамын ойлаған, жерінің қамын ойлаған, сол кісіде бесікте жатқан. Енді біздің бірінші президентіміз Назарбаев та бесікте жатқан. Сол кісілердің бастары жалпайып қалған жоқ, аяқ қолы дамымай қалған жоқ. Бәрі жақсы, ел басқарып, ел азаматы боп, елдің рахметін алып жүрген жандар. Сондықтан енді ойлайым, келешекте осы әттеген айлар азайып, әр үйде бесік болса, бесік жыры айтылса, балаларды біз сабырлыққа, төзімділікке, шыдамдылыққа соған тәрбиелесек, нұр үстіне нұр болар еді. Біздің болашағымыз балалар. Сондықтан мынау тал бесіктен от неге аттанғанша адам өзін өзі тәрбиелейді. Бірінші кезде баланы атана тәрбиелейді. Одан кейін орта тәрбиелейді, одан кейін мені ұстаздар тәрбиелейді, одан кейін жан-жағын көреді, алысты көреді, жақынды көреді, жақсыны үйренеді, жаманнан жиренеді. Мені осының бәрі адам бүкіл ғұмырында білім алып үйрену керек. Бәрін, мысалы, біз қанша үлкен кісі болғанымызбен, біздің білгенімізден әлі білмегеніміз көп.
Сондықтан әлі де арғырайда өзімізді дамытуымыз керек, үйренуіміз керек, бір-бірімізге деген осындай жақсы көңілімізді, ақ пейілімізді ортаға салып, біздің халқымыздың болашағы үшін еңбек етейік. Өте дұрыс айтасыз, Қарлығаш апа. Жалпы ұлықты, ұл қылықты қыз тәрбиелеу үшін осы біз бесікке бөлеу керек деп жатырмыз ғой. Бесік жырын тыңдатуымыз керек. Жалпы бүгінгі студиямызға келіп, өте әдемі, өте мазмұнды әңгіме айтқандарыңызға көптен көп рахмет айтамыз сіздерге. Құрметті көрермен, біз осымен хабарымызды аяқтаймыз. Ертең дәл осы уақытта бала тәрбиесіне қатысты хабарымыз болады. Біздің арнамен бірге болыңыздар. Сау болыңыздар.